Талдықорғандағы Назарбаев зияткерлік мектебінде әдеби шығармашылық кеш өтті. Оған елімізге белгілі жетісулық ақын жазушылар қатысты. 6 ақын жазушы, 6 асыл қазына. Олардың шығармалары әдебиеттегі түрлі жанрды қамтиды. Бірнеше кітап авторы. Қалың оқырман ықыласына бөленіп жүрген қаламгерлердің шығармалары көпке үлгі. Өскелең ұрпаққа өнеге. Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары олармен жақсы таныс. Оған мына қабырға суреттері дәлел. Мұнда әр әдебиет өкілінің шығармаларындағы оқиға желісі бейнеленген. Осы өлеңде біздің тарихтағы қаншама ұлы-аналар бейнеленеді. Онда біздің Қыз Жібегіміз, Баян Сұлу, Ақжүніс, Еңлік, Домалақ ана. Балалар әдебиетінің дамуына өзіндік үлесін қосып жүрген Есболат Айдабосының туындылары да картинада салынған. Оны жазушы қабырға суреттерінен бірден тапты. Онда балалар сүлік қара, қызыл сақа, қамшыстар әңгімелері желісін бейнелеген. Жазушы оқиға қай кезеңде жазылғаны жайлы кеңінен әңгімеледі. Міне асықтар тұр, мына жерде сақа тұр, сақа нұршаш тұр. Сүлік қара әңгімелері осы балаларға арнап әдеби жаздым. Әдеби кеш еркін форматта өтті. Жас буын мен аға буын өзара әңгіме дүкен құрды. Әдебиет сүйер оқушылардың да қарым қабілеттісін алып, проза жазудан шағын жарыс ұйымдастырылды. Қаламгерлер оларға өздерінің пікірін айтып, талаптарына нұр жаусын деген ақжарма тілектерін жеткізді. Бұндағы балалардың әдебиетке, шығармашылыққа деген көзқарастары мүлдем бөлек. Осындай кездесулердің берері мол. Себебі біз өзіміз ұлы тұлғаларды көрмедік. Фариза Оңғарсыноваларды, Тұманбай Молдағалиевтер, Қадыр Мырзалиев, менің бір өкінішім сол. Ал сол өкініштің орнын толтыру үшін қазір біз осындай өлеңге, өнерге деген қабілеті бар, дарыны бар балаларға аға буынның, орта буынның жол көрсетуі ләзім. Енді кішкентай кезімізден бастап осындай тұлғаларға еліксе өстік қой, енді шығармаларын оқыдық. Бүгінгі кеште мен өз шығармамды оқып бердім. Және де Жұматай ағамнан, Гүлбақыт апайымнан көптеген маған керекті, қажетті кеңестерді алдым. Одан өзіме сабақ алдым, қалай жазу керек екенін, қандай сөздер қолдану керек екенін, және бұл өте қажетті тәжірибе деп санаймын. Жалпы тағылымды кездесу замандастар жырлары жобасы аясында өткізілді. Мақсаты жастардың кітап оқуға деген құлшынысын арттыру, еліне, жеріне деген сүйіспеншілігін ұлғайту. Ғибратты жүздесу үдеден шыққандай болды дейді ұйымдастырушылар. Амина Құдайберген, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы.